Мағзи, сенің көріп түшкен болса да көңіл кең көтеріп қалды ғой. Көңіл кең не болды достым? Айырылысудың ас жылда қарай десеңші. Осыдан 186 күн бұрын тағдыр бізді сүйіктен мектебімізден айырып осы Мадагаскар аттының түкпіріне әкеп соқты. Бірақ Мадагаскар есепте сен де достар таптың ма? Қуанышым бар деп. Мені тұлғаным ба? Мені тұлғаным ба? О, тағы да көп сүйіктер алатын ба? Ес! Себебі орман, жер ресурстары және фитосанитария факультетінің бірінші курс студенттері қатарына қабылдау кеші. Қошеметтеріңіз. Мына жиналған белсендері көңілді жастарды мерекесіне басын айтпайсың ба, Мартин? Ары қарай не істемек ойым бар? Достар, біздің аралда жүрекшілердің жарты бөлігін алған студенттер бар ма? Бар ғой деймін ма? Түсіндім Марти сені. Олай болса сол жүрекшіні сендерге не үшін берілгенін түсіндірейін. Қолында жүрекшілері бар студенттер дәл қазір сәттен бастап осында өзінің жарты бөліктерін табу керек. Екі жарты бір бүтін бір жоқ, яғни қыз бен жігіт болып табылады. Концерттің бағдарлама деген түрлі-түрлі қызықты ойындар ұйымдастырылады. Ұтып бұл финалға келген жоқ жеңімпаз атанады. Жеңімпаздарға дайындалған ерекше мыңдаған сыйлықтарымыз бар. Олай болса достар, бүгінгі көңілді кешімізді ашып беру үшін ортаға Қазақ ұлттық аграрлық университетінің тәрбие жөніндегі проректоры Зарина Қайратқызына және де факультетіміздің деканы